Йо, не керек сендердің үшеуіңе? Ей, Лайт, бүйтші сен. Ағаш тауып келші, өтініш, бізге ағаш керек, кәдімгідей ағаш. Біздің арқамыз жарамайды ағаш шабуға, бірақ сатып алуға ақша жоқ. Ей, ақша берейін өзім болмаса, мәңдер, мә. Ақша сатып алса өзің бар да ағаш. Лайт, мен сатып алмаймын, мен ұяламын біріншіден сен, екіншіден сатып алған ағаштар онша емес сен. Сауып, шауып әкеліп берші бізге. Ә, жеге, мен сендерді, менің Ержан братанымның досы болғаннан кейін мен сендерді сыйлаймын ғой, жарайды, әкеліп берермін. Қанша керек? Үй бір 10 штук болса болады, жетеді сол. 10 штук, жарайды, онда үйге қарап қойыңдар, ма? Ержан братан келсе, тамағын беріп жіберіңдер. Холодильникте тұр. Так, барлықтарыңа салам, сендер Лайт. Короче, достар, менің жаңа видеома қош келдіңдер. И мен житель браттарға ағаш егіп беруге кетіп бара жатырмын. Так, ё-моё, миым ашып кетті кәдімгідей. Гелигіммен ағаш шабу, ағаш шабуға геликпен барамын. Блин, ну это что за фигня? Так, мында әлі стройка жүріп жатыр екен да, ештеңе болмапты. Опа, ойбай, осыны айдау, айдау білмеймін осыны. Ей, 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 ойбай, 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 ойбай. Так, мұндағы ағаштарды шаба берейін. Опа, осы жерден шаба берейік, осы жерден жаймен шаба берейік. Ойбай, мына геликті жаман дұрыс қоя алмай жатырмын мен, айдау білмейтін болғаннан кейін. Енді мен опытым жоқ қой машина айдауда. Ей, мынау геликтің скорость түспей, ей, скорость түспей қалды мынаның. Ойбай, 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 не болып кетті мынау? Ержан братан ұрсады ғой маған. Все, ол жұмыс жасап отыр ғой примерно. Ей, менің алдыңғы екінші бизнесім деп отыр ғой, ашып берейін кіттай бизнес, сонда жұмыс істеп жатыр ғой. Так, онда мында жерден ағаш сындыра берейік. Так, мына ағаш че то маған ұнамайтын сияқты, қара ағаш жақпай қалады ғой ақ ағаш деревняда, иә. Лучше сындырмай ақ қояйын, мешать етпей ақ қояйын. Так, обратно қойып қоямыз. Ух, мына ағаш сындыра. Ей, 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 достар, мынау не, мынау, мынау не, алмаз ба? Сима, ешкім жоқ па? Ешкім жоқ, мен гелигім мында тұр. Бісміллә, кіріп көрейік. Опа, мына жақта вход бар екен. Не екен, не мынау, мынау негізі? Тұра тұрыңдар, түн батып жатқан жоқ па? Так, жарайды, ничего, мен кіріп көремін. Ойландым, ойланып шештім, бірақ сонда кіріп. Алмаз, реально алмаз. Так, мынаның ішінде бірдеме тұр, мынаның ішінде. Так, има, мына жақта байлық па, не ол, не тыққан ол сонша алмазбен сыртын байлайтын болса? Так, так, мында мен кіру жолын білемін мен, достар, кіру жолын білемін. Ағаш жинаймыз, үш ағаш, и үш ағаштан мынандай жасаймыз, дубовый доска. Так, дубовый доскадан біз өзімізге 12 кнопка жасап алдық та, 12 кнопка. Бісміллә. Оп, ойбай, ей, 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 мынау не бәле? Ей, жынды ма мынау? Кіріп кеттім мен. Тұра тұр, капкан бар реально. Блин, мына іште шиптар тұрмағанына шүкір, андай бүйтіп үшкір бірдемелер, өліп қалатын едім сразу. Абайлау керек, ей, абайлау керек. Мына жаққа кіріп кеттім мен негізі. Так, мынау есік, оның артында тағы бір есік тұр. А, басқа ештеңе жоқ, иә. Сындырсам, сына ма екен мынау? Жоқ, сынбайды, балтамен сынбайды, мына кирка керек. Так, мынаны ше? Опа, о, есік ашып алғансың ғой. Қашып кетейін бе, достар? Мына че то болмай жатыр, маған ұнамай тұр. Оп, шығып кете аламын ба? Ой, блин, мына астан сындырған ыңғайсыз екен. Так, бісміллә. Если че, менде балта бар. Алмамды соңғы рет, алма жеп алайын соңғы рет, өліп қалсам тағы. Давай, достар, каналға жазылыңдар, ей, каналға жазылыңдар, лайк басыңдар. Мен че то өліп қалатын сияқтымын как будто. Так, бісміллә, адам тұрған жоқ. Ойбай, шешеймін, мынау не бәле? Көрдіңдер ма? Мама, не болып жатыр мына жақта? Адамдар ма? Айбай, басы жарылады. Мына ойбай, көрдіңдер ма? Мына іште жаңа бензопила тұр, бензопила, бензопила тұрды, үшеуі пышақ. Так, уф, адам жоқ па ішінде? Мына жақта адам болмас, иә, мына жақта стекломен жабық тұр ғой. Мына жаққа кірейік онда. Давай, давай, Лайт, сен қорықпа, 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 давай. Ой, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Ема, мен сразу балталап тастай жаздадым ғой қорыққаннан. Так, ешкім жоқ екен. Блин, мынау не бәле, мынау қаға кіріп кеттім мен? Ну, тұра тұр, тұра тұр, мынау бізде бензопила да, бензопила, бензопила істеп тұр, істеп тұр еще. Емана, мынау ше, пышақ, кім пышағы мынау? Керри ке дей ма? Ема, керри ке дейді. Мына кім пышағы? Еп, кіріп кеттім. Так, алып алайын тез тез. Не істеймін тағы, білмеймін, біреу келіп қалса, тағы атып тастаймын көп болса. Так, холодильник дейді. Ема, холодильникке үйдім салмапты. Мынау стол, мынау, мне кажется ма, или мынау бір маньяктың үйіне ұқсайды. Былай капканға келіп түседі, анау шыға алмайды, ештеңе істей алмайды, қолында дым болмағаннан кейін. Сонымен бұл бар, апарып балталап мына жаққа. Мына жаққа да кіріп, блин, мынаның ішінен шықпасын. Бензопила ұстаймын ба қолыма, Томпсон ұстаймын ба? Томпсон ұстаймын да. Так, мында саженцы лақтырып жіберейін мына жаққа қарай. Естіп қойған шығар өзі дауысты, иә. Уф, ешкім жоқ. Бәсе, ешкім жоқ сияқты. По идее, маньяктың үйі мынау, гарантия, маньяктың үйі. Мына ішке, по идее, адамның денелерін балталап, холодильникке салады, холодильниктен сосын алып. Так, мынаның холодильниктің морозильнигі бар екен, мықты екен. Так, еще и алып, мына жақта тамақ жейді, одан мына жақта отырады. Вообще, мынау деген не бәле мынау? Так, мында мынау казнь жасайтын нәрсе емес па? Басын ішіне тығып қояды да, балтамен тарс еткізеді. Ема, фу. Так, мында бізде карта сокровища да. Мына жақта екі адамды пытать еткен көрініп тұр. Значит, бұл карта сокровищеден бірдеме көргісі келген, пытать етіп. Вот уже мынау қиын, қиын, қиын. Так, мына карта сокровищаны мен білем қайда екенін, по идее, алып кете салайын. Так, уф, қорқып тұрмын че то мен, достар. Пожалуй, не надо да. Мына жаққа кіріп, лучше кете бергенім дұрыс ау, иә. Мыналарды көміп кететін едім, көміп кетуге болады негізі, бірақ білмеймін, неден өліп қалдым, денем тітіркеніп кетті ғой. Так, мында не бар? Ештеңе жоқ қой, иә. Так, қолымызға бензопиланы ұстаймын ба? Жоқ, бензопила слишком қан шығып кетеді. Томпсон ұстаймын. Ешкім жоқ, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Қайдан шықсам болады, қайдан шықсам болады? Мен негізі кетуім керек мына іштен, болмайды. А то не болмайды, мына ағаштарды сындырамын мен. Оп, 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 жер қазу керек. Ойбай, басыма жер түсіп кетті ғой. Так, опа, опа, ох, шығып жатырмын, шығып жатырмын. Ойбай, атып жіберіппін ғой, естіп қойған шығар. Блин, мына дауыс, че то қорқып тұрмын, қорқып тұрмын, қорқып тұрмын. Болшы, ей, болшы, болшы, қорқып жатырмын кәдімгідей. Так, мына жерден мына кнопканы алып тастауым керек резко. Ешкім көрмеу керек, ешкім көрмеу керек. Мына ағаштар сынып қалыпты ғой. Блин, мынаға менен басқа адам түсіп кетуі мүмкін ғой. Так, ешкім қазір жоқ, иә, ешкім. Келіп онында малдар, қойлар, адам жоқ. Так, мына жақтан ағаш, жер сындырып алайын. Мен жермен жауып кетуім керек, достар, мына жерді. А то мына капканға, по идее, менен басқа тағы біреу түсуі мүмкін. Маньяк келмейтін шығар, иә, келіп қалмайтын шығар. Қорықтым, қорықтым, жаман қорқып тұрмын. Бірақ та істеп кетуім керек мына жерді қанша дегенмен. А то басқалар да түсіп, капканға мен сияқты байқалып қалатын сияқты, байқалып, мен сияқты ұсталып, мына іште өліп қалулары мүмкін кейбір адамдардың. Мысалы, қойдың өзі түсіп кетсе, қойдың өзі өліп қалады. Мынадан ондай қатты байқай қоймас, мына жаққа мусор төгіп тастаған дей салады ғой, иә. Так, мынау, блин, мен қашқым келіп тұр че то, мына жаққа жолағым келмейді. Мына ауылда не пайда болып отыр енді? Ауылымыз енді дамып келе жатыр. Мысалға, мына жақта посуда, туалет, мойка, анау мынау сатып алуға болады. Мынау менің бизнесім кішігірім. Мына жақта Ержан братан бизнесі, киім алатын жер, ну, бәрі бар ішінде. Даже ауылда Дейлин жүреді. Но каким то образом мынандай бізде случаться етіп жатыр. Бұл неге екенін білмеймін. Так, мынау ағаш сындыруға болады ма? А, ағаш сынбайды екен. Мынау ше? Ух, есік қояр, ә, есік қояр. Так, мен ағаш апарып берейін, ағаш алып келемін деген екенмін ғой, иә. Ағашты апарып берейін. Мына іштегі ағашты сындырып алайын тез тез, резко, резко. Блин, одан кейін мен ағаш сындырғанымды ешкім білмеу керек, а то ұстап алса мені, капец болады. Так, 10 штук деді ма аналар? Қанша штук деді? Блин, осы шалдарда отырып алып ше, кәдімгідей. Қанша еді? Так, қайдан аламын мен ондай ағашты? Мынау ма? Ёп, ема, шошып кеттім ғой, құлап қалдым да деп. Так, қорқайын дедім мен. Вообще қорқып жатырмын жаман, дүрем, денем тітіркеніп тұр. Кәдімгі маньякты көріп қалатын сияқтымын қайта қайта. Сендерге чувствоны описать ете алмаймын, менде музыка қосылып тұр ғой. Білмеймін, сендер қалай сезініп жатқан, прикол сезініп жатқан шығарсыңдар сендер. Так, мен машинамен мына жаққа жолағанымды ешкім көрмесінші. Ойбай, машинадан түсіп қалыппын ғой. Ойбай, ойбай, тоқтай, ей, тоқта, тоқтасай, ей. Уф, ема, үйге апарып қояйын мен, болды, болмайды мынандай. Ема, достар, мына, ойбай, айбай, мына жаққа соғып кетпейін. Так, мына шалдар, жаңағылар үйде ме екен? О, мына машинаны мына жаққа парковать ету керек болды, басқа артық керек емес. Гаражға кіргізу керек еді негізі бұны, бірақ мен қазір қорқып тұрмын, как то машинаны кіргізіп соғып алатын сияқтымын. Мыналар мені күтіп тұр. Е, анау әкеле ме екен ағашты? Қашан, қашан кеткен? Көп кетті ғой. Ема, мен үйге қайттым. Е, қайтпаңдар, қайтпаңдар, алып келдім ғой мен, житель, алып келдім ғой. Так, сендерге берейін да, иә, саған бермей ақ қояйық. Так, бағана житель қайда, братан? Ол кетіп қалды, маған бере бер деді. Мына 11 ағаш. Ойбай, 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 қарамаңдар, ештеңе көрмедіңдер. Так, опа, опа, опа. Так, міне, 11 ағаш сұрадыңдар ғой, иә. Жоқ, 10 болады былай, 11 берсең, қуана қуана алып кетемін. 11 алып кетсең ше. Алып кетті сонымен. Тайшы, ема, ема, Месси да, ой, Месси деппін ғой. Житель, анау менің гаражымда не алып жүр мына Ержан братан? Алқаштарды кіргізбей үйге ше, бәрін жаман үйретіп қойған. Так, 11 ағаштарын қайда апарайын мен? Анау стройка жаққа апарасың, ана үйдің артындағы. Маған бермей ақ қой, мен оны көтере алмаймын. О, тормоз. Мен берейін деп тұрсам, мынаған мынау көтере алмаймын емес. Мына жаққа стройка жүріп жатыр ма, значит, ағашты әкеліп қояды, иә. Осылай, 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 осылай апарып қойып қояйын мен ағашты. Өздері стройкаларын жалғастыра берер. Бірақ мына 11 ағашпен біраз нәрсе салынбайды ғой, өздері сатып алатын шығар, білмеймін енді. Так, миым ашып кетті кәдімгі, қорқып тұрмын. Так, достар, мынау жаңағы жер кімнің жері деп ойлайсыңдар? Маньяктың ба или білмеймін енді, а өздерің айтыңдар. Мен енді қорқып тұрмын өз басым. Геликті орнына қою керек, ну ничего страшного. Так, жарайды, сендер каналға жазылыңдар. Сендермен болған мен, Лайт. Давайте, лайктарыңды басыңдар. Үйге кіре беремін ба, не істеймін? Мыналар, мыналар шықпай қойды ғой. Мынаны қайда саламын мен? Банкқа салып қойғаным дұрыс па? Қайда саламын, қайда саламын? Сейф, блин, қайдағы сейфқа салуға болады? Так, мыналарды тығып қоюым керек мен әйтеуір бірдеме қылып. Так, мындағы сейф пустой ма бізде? Осы сейфті алып, мен деген үйдің астына апарып тығайыншы, үйдің артына апарып тығайын, чтобы ешкім байқамау үшін. Мен мына қуысқа ешкім кірмейді, байқасаңыздар. Мен осында апарып сейфті тығатын боламын. Короче, сейф тығамыз да, ішіне бензопила, бәрін саламыз. Так, мұнда қолымда не бар? Сол жерден қалған уликалардың бәрін саламыз, чтобы мен тауып алмау үшін. Так, мына жерді лақтырып жібереміз. Мен ештеңе білмедім, мен ештеңе білмедім. Мә, мынаның гелигі әдемі екен. Ой, брат, әрі жүрсем, менің гелигімді сындырасың. Так, мынау қар ма, не білем, қар қақтың түскен жаққа. Ей, ма, қыс болып жатыр ма, не уже? Так, жарайды, мен машинаны апарып орнына қоюым керек. Ойбай, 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 осыны айдау қиын ше, геликті. Менің аяғым кіттай болғаннан ше, негізі шын өмірде бойым 180 ғой. Мына жақта Майнкрафтта, ойбай, мына братанға бермесем, өзі парковать етпесем, ете алмайтын сияқтымын парковкасын. Опа, опа, жақсы етіп жатырмын, жақсы етіп жатырмын, по идее. Оп, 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 все, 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 нормально еттім, нормально. Тиген жоқ қой да? Гелик кірді, полный көті. Так, алды ше, алды да кірді, жақсы кірді. Житель үйіне қайтшы, урод. Ай, мына геликтің бір жерін сынады мына бір күні ше, мына жительдердің кесірінен. Так, жарайды, онда сендермен болған мен, Лайт. Осындай видеолар ұнайтын болса, жазып кетіңдер комментке немесе выживание деген сияқты. Ал сендермен болған мен, Лайт. Давайте, амандықта, саулықта кездескенше.